Армысыздар тәлімтіл арнасының тұрақты көрермендері, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Бүгін керемет мереке, ораза айт мерекесі құтты болсын, баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Дәл қазір эфирде мен Маржан Садуақасова, сырласайық бағдарламасы басталды. Сіздермен қонақтарымызды таныстыра өтейік, мерекелік бағдарламаға арнайы шақырылып отырған, және бүгінгі тақырымызда ораза айт мерекесі құтты болсын деп алып отырмыз. Бізде қонақта ардақты ана кәсіпкер Күләш Қаленқызы. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Және дін танушы Алина Қайратқызы. Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Мерекелеріңізбен. Әмин, Алла бізді. 30 күн оразаны тәмамдап, аман есен өткізіп, міне бүгін айт мерекесіне де жетіп отырмыз. Аллаға шүкір деп бүдейміз. Яғни, бұл енді бір сондай бір оразадан кейін келетін ұлық мерекелердің бірі ғой. Енді осы жөнінде өздеріңізден естігімізге отыр. Айт мерекесі жайлы, айт мерекесінің жалпы бұл қандай мереке, бұның тарихы жайлы деген сияқты, және арнайы бізде айтта айттық деген нәрсе бар емес пе қазақта деп, өзімізше бізде өзіміздің қазақтың қынды ұлттық тағамдарын, дәмдерін ауыз тисін деп дайындап отырмыз. Ал енді айт мерекесі жалпы тарихы жайлы айтып өтсеңіздер, бұл қандай мереке? Қайсыңыз осылайыптар? Я айтайыңыздар кәне? Бісміллә, ассаляму алейкум, рахматуллай баракатух. Алан атымен бастаймын. Жалпы айт мерекесі, бізде екі айт мерекесі бар білесіздер, е? Мұсылмандарға, осы ислам діні бізге келгелі, мұсылмандарға, жалпы бүкіл әлемнің мұсылмандарына екі қасиетті, осы ауқымды мереке берілген екен. Ол бірі ораза айт, яғни 30 күн бойы біздер нәр татпай, Алла үшін ораза ұстаймыз, одан кейін оразадан кейін, Рамадан айынан кейін, Шәуәл айының алғашқы айында осы барлық мұсылман, бүкіл барша әлем осы оразайтты, ораза мерекесін тойлайды екен. Екінші айт, ол білесіздер, Зүлхиджа айының 10-шы жұлдызында ол құрбан айты. Енді осы ораза айтқа келіп жеткен қаншама келіп жеткен айттарыңыз құтты болсын, қаншама адам келген де жоқ бұл айтқа, сондықтан баршамыз осы күнге қасиетті ораза айтына келіп жеткенімізге Аллаға сан шүкір дегім келеді. Айт мерекесі барша мұсылман үшін қасиетті мереке. Бізде мысалға Қазақстанда неше түрлі мереке бар, басқа мемлекеттерде неше түрлі мейрамдар бар. Бірақ біздер неге осы екі мерекені дүркілетіп тұрып тойламасқа деген ой келеді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Меккеге қоныс аударған кезде алғашқысында сол кезде ол сұрайды екен. Сол жерден халқы екі күн ойын сауық жасап, бір нәрсені тойлап жатады екен да. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сұрайды екен, олар не тойлап жатыр деп. Сосын сол жерден халқы айтады екен, біздер осылай ислам келместен бұрын осында екі мейрамымыз бар еді, осыны тойлаймыз деп. Сол кезде Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтады екен, расында Алла тағала сіздерге осы екі күнді одан да жақсырақ болған ораза айтпен және құрбан айтпен алмастырды дейді екен да. Яғни оған дейін біздер қаншама қазірде бар, я жаңа жыл бар, неше түрлі мейрамдар бар, басқа ұлттың мейрамдарын біздер тойлап жатамыз, бірақ біздер өзіміз мұсылман бола тұра осы қасиетті мереке келердің, мейрамдардың құндылығын түсінсек қой шіркін деп ойлаймын да. Түсінікті, иә. Енді ал енді Күләш ханым, өзіңіз айта өтсеңіз, сіздің үйіңізде айт мерекесі қалай тойланады? Жалпы енді 30 күн оразадан кейін бәріміздің асыға күтетініміз рас, әсіресе балалар. Тіпті осы айт күні, есімде бала күнімде біз бір біріміздің үйімізге барып, айтыңыз құтты болсын, сиырыңыз сүтті болсын деген сияқты бір өлең жолдарын айтатынбыз деген сияқты. Ал осыны кеңіне насихаттау барысында, иә, сіздің үйіңізде қалай тойланады осы жолды айта өтсеңіз бізге. Енді бисмиллахиррахманиррахим. Енді барша мынау елімізді, мұсылман қауым, мына ораза, рамазан оразасыменен құттықтаймын. Енді бұл ораза айт деген, бұл шыныменен барша мұсылмандардың бір ұлық мерекесі. Бұл енді бұрындары мысалы 1926 жылы бір тарихта оқыдым да мен, сонда 50-70 үйге дейін жаңағы ораза айтпен құттықтап кіріп шыққан дәстүр бар екен. Бірақ онда қазір енді ол біздің шариғатымыз болсын, жаңағы неде ол енді міндетті емес. Бірақ та мен енді өзім кішкентай кезімде ата әжелеріммен бірге шыныменен таңертең шыққаннан кешке дейін аралайтын, сонда бірге жүретін, көретін. Сол сияқты енді шынымен бұл ораза айт мерекесі өте ұлық айт. Бұл жаңағы бұл жерде мына 30 күн оразадан жаңағы бір сондай бір құлшынып, құлшылық істеп, одан кейін жаңа бір тақуалықты бір алып дегенде, содан кейінгі бір демалыс, барлық жұмысты, тіршіліктің бәрін қойып,
бір сондай өкпеліншітің бәрін жаңағы ұмытып, жинап қойып бәрін сондай бір тойланатын бұл мейрам. Бұл мейрам енді жаңағы қалай десем болады. 1926 жылға дейін тойланған екен сонда. Үш күн. Қазірден үш күн ғой, бірақ та, ал енді содан бер қарай жаңағы бір көп жағдайларменен, жаңағы кеңес өкіметінің несіменен бұл ұмыттылы барып қайтадан жаңғырып, жаңағы орасайды, тойланып атыр міне. Қазір енді Аллаға шүкір 30 күн ауыз бекітіп, енді сол қуаныштың ар жағын жаңағындай бұл ораза ұстамаймыз бұл кездерде. Жаңағы айғайын туыспенен, жаңағы ренжіскен адамдар болса бір-бірінен кешірім сұрап, жаңағындай енді барлық бір игі жақсылықтың бұл нышаны десек болады бұл мейрам. Түсінікті. Енді жаңа ораза ұстамаймыз деп жатсыз, енді бір осы бір ескере кететін нәрсені айтайықшы, көп жағдайда кейбір жандар, әсіресе алғаш рет ораза ұстап жатқандар делік, көбісі енді қателесуден қорқады, және бір кішігірім бір дұрыс емес тарап қойған ақпарат бар да, бәлкім енді соны бір дұрыстап ақпаратын айтып жіберсеңіз, ораза күні, ораза енді 30 күн аяқталды. Айт күні таңертең сәресі ішіп ауыз бекітіп, кейін айт намазынан соң қайтып ауызын ашып жатады деген сияқты. Осы нәрсе дұрыс па? Қалай біз айт? Екі айт бар дедік, адамдар осы бізде Қазақстанда қазақтар сол екі айт шатастырады. Негізінде ораза айтта, яғни оразадан кейінгі айтта, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, яғни сүннет бойынша тақсаннан құрма жеп шыққан намазға, құрма жеп шыққан. Демек сәресі ішілмейді деген сөз, ішілмейді, құрма жеп ауызын ашып, яғни ол ненің белгісі дейді, ол ораза бітті, айт мерекесі кірді деген белгісі ретінде пайғамбарымыз салсам құрманы жеген, сол кезде адамдар жанда сахабалар түсінген оразаның біткендігін. Ал құрбан айтта керісінше құрбан айтта нәр татпай барады, соны шалынған құрбандықтан тамақ ішеді, ауыз тиеді. Сол жерде адамдар осы жерде кішкене түсініспеушілік танытып, олар ойлайды ауыз бекітеміз деп. Негізіне ауыз бекітпейді. Негізі ауыз бекітілмейді, енді бұл айт мерекесі келген кезде барлығымыз білеміз, айт намазы оқылады. Айт намазын әйелдер оқиды ма, және айт намазы қай кезде оқылады? Айт намазы күн сәулесі бір найза ұшындай жанағындай биік көтерілгенше айт намазы оқыла береді. Оқыла береді, иә. Енді айт намазына әйелдер қатысса болады ма, оқыса болады ма, мешітке бару шарт па? Айт намазына енді ол жұма намазы парыз болған адамға айт намазына баруға болады. Ал енді жұма намазы біз әйел адамға парыз болмағаннан кейін ол айт намазына бару міндетті емес. Айт намазына мысалы таңертең шыққанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті бойынша бір жолмен барып басқа жолмен қайтқан сондай намаздың өзі несі. Яғни, мысалға, жұма намазы ол парыз ғой, бізге айт намаз негізі уәджіп болып есептеледі. Енді кімдерге уәджіп? Әйелдерге негізі ол парыз емес. Кезінде ислам діні енді жайылып бастаған кезде Айша анамыздан келеді, яғни әйелдер мешітке баратында. Ол кезде егер бірден тыйып тастаса, әйелдерді ешкім намаз оқуға үйрете алмайтын еді дейді. Сол үшін олар басында баратындар, жамағатпен оқитын. Одан кейін барып, ол кезде фитна да аз болды. Бірақ соңғы кездері пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болғаннан кейін Айша анамыз, яғни әйелдер мешітке баруын тыйыпты да. Яғни кішкене фитна тарқа бастағаннан кейін, бірақ енді ол заманда, ал біз қазіргі заманда ойлайтын болсақ, қазір енді пәтуада рұқсат етіледі әйелдерге мешітке баруға, айтты тойлауға. Бірақ тақуалық деген нәрсе бар да, мысалға әйел заты фитна болғанда ол жерде мешітте көп деген ер адамдар жүреді, жамағаттар жүреді, мына жақта әйел адамдар жүретін болса, кішкене сол жағын тақуалық жағынан негізі әйелдің мешіті үй делінген хадиске амал етіп үйде болған дұрыс деп абзалырақ. Түсінікті. Яғни айт намазына қатыспаса күнә емес, яғни оқысаңыз да жақсы игі. Үйде де оқылмайды айт намазы. Өйткені кейбірлер ойлауы мүмкін, үйде айт намазы оқи берсең бола ма? Айт намазының өзінің шарттары бар да. Имам болу керек, арнайы жер болу керек, одан кейін жамағат болу керек деген секілді. Ал егер ол болмаса, әйел адам өзі жеке үйде айт намазын оқи алмайды. Ең дұрысы енді біз әйел адамдар әдемі дастарханымызды жайып, тәттілерімізді пісіріп, үйде сол айт намазына кеткен азаматтарымыз
қонақтарымыз бен келетін қонақтарымызды күтіп отырсақ, сол дұрыс шығар деп ойлаймын. Оның өзі де біраз сауап сияқты, иә, расымен. Енді Хүлеш ханым, айта өтіңізші, жаңа бала кезіңізде осылай таңнан кешке дейін жүретін едік деп жатсыз, иә? Қазір осылай көршілермен, туыстармен арасында, иә, айт күні солай арбайсыздар ма қазірде? Қаншалықты насихаттайсыз? Өз отбасыңызда осы айт мерекесін өзіңіздің ұл қыздарыңызға қаншалықты насихаттап жүрсіз? Аллаға шүкір, енді ол айт намазын аралаймыз, айтшылаймыз. Жаңағы айтын құтты болсын деген сөзді енді күніне бір сондай бір көп түрде айтамыз. Балаларымызға да айтамыз. Оны енді ол насихаттауымыз керек қой. Кішкентай немерелерімізге де мысалы. Анау жаңа жылдағы аяз ата келеді дегеннен көрі, мынау біздің мерекеміз деп балаларға да насихаттап, жаңағындай жаңа киімдерін кигізіп, бұл айттың өзі біраз амалдары бар істейтін. Сонда кәдімгідей жаңа киім беріп кигізіп, одан кейін жаңағы айтқа жаңағы сыйлық деп сыйлықтарын беріп, содан кейін ең біріншен бұл жерде ата-анаға құрмет, бұл айттың жаңағы ең бастысы. Сол ата-анаға бір сыйлық жасап, сол кісілердің разылығын алып, одан кейін жаңағы бала-шағаға үйретіп, оның келесі жылы сол айт келеді деп күтетіндей, есте қалатындай бір насихаттауымыз керек бала-шағаға да. Енді бүгін қазір біз эфирден соң дейінді айттайын деп тұрған сияқтысыздар ғой, әңгімелеріңізге қарасам. Иә, алла қаласа. Енді осы айт күнгі көңіл, айтты мерекелеу қалай, жалпы қалай жүзеге асу керек? Осы шариғи жағынан өзіңіз айтып отырсаңыз, Әлина ханым, осы яғни бұрынғылар айтты қалай қарсы алды, қазір біз қалай жасауымыз керек деген сияқты. Енді бұрын қазақтар, Күләш апай айтып отыр ғой, дұрыс айтып отыр, қазақ салтында өте керемет ұстанатын. Енді бертін келе кеңес одағы енгізген заңдарға сәйкес бұл мерекелер ұмытылып кетті да, яғни біздер басқа дін өкілдерінің жаңа жыл деген секілді мейрамдарын тойлап кеттік та. Негізінде сіз айтқандай жаңа айттық деген болатын, қазақтар кәдімгідей ешқандай қазақтың үйінде есік жабылмайтын да айт күні. Есік жабылмайды, кәдімгі тамақтың иісі шығып тұратын, бір күн бұрын кәдімгідей бір қонақ күтетіндей сондай бір қуанышпен, енді 30 күн бойы ораза тұтты, осындай бір қуанышты мерекені балалар күтеді, үлкендер келеді, уағыз насихат айтады, бата айтады. Яғни бұл жерде өте көп сауапты іс бар да, өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уа саллям хадистің мағынасында келеді да, бір біріне сәлем беріңдер дейді, туыстық қарым қатынасты жақсартыңыздар дейді, қонақтарға барып тамақтаныңыздар. Яғни біз сол хадиске амал ету арқылы осыншама дастархан жаямыз, иә, сол жерге адамдар келеді, осы дастарханнан дәм ауыз тиеді. Айтылады ғой, қонақтан келген оның тоғызы берекесі, яғни сол үйде қалады деп. Яғни қонақ тек қана біреуін алаң алады да, ол қаншама ол жерде алланы еске алып отыратын отырыс болатын болса, қаншама періштелер келеді, яғни жасап жатқан дұғалар қабыл болады, ол үйге кәдімгідей риздық несібе береке келеді да. Сондықтан да бір күн бұрын сол үлкен дастархан дайындап, сол айт күні айт намаздан кейін бір біріне айтшылап, айттық берсе, яғни айттық сұраса, айттық беретін болғанда қазақ салтында. Араб әмірліктерінде, одан кейін Малайзия сияқты ислами мемлекеттерде ол қарқынды тойланады да. Мысалы қараңыздар, айт мерекесінде әйелдер де бала шағасын бәрі мешітке барады, сол жерде подаркаларын береді, сыйлықтарын береді, яғни қуанып кәдімгідей үбірлі шүбірлі той тойлайды да. Ал мысалға Өзбекстанда, мен өзім қайнатам Өзбекстанда оқыған, сол кездегі оқиғаларын айтып берді да. Яғни ол жерде құда құдағилар бір біріне кәдімгідей корзина үлкен сыйлықтар жібереді екен да. Мысалға ораза айтта, құдалықтағыдай ораза да, мысалы келіннің әке шешесі жіберетін болса, құрбан айтта оның жауап ретінде мына жақтағы құда-құдайларына сөйтіп сыйлықтар жібереді екен. Яғни сондай бір мұсылман елдерінде үлгі алатындай бір күшті нелер. Иә, түсінікті. Иә, негізі бір расымен де үлгі алатындай нәрсе екен, себебі күшті ғой ол, әрі құда құдағиларының арасындағы сыйластықтың да артуына, арадағы жаңағы бір біріне деген бірліктің нығаюы ғой, былай айтқанда мейірімділіктің. Қазақта айтады ғой, енді екі құдағи басқа екеуі бір бірімен жақсы болса барлығы жақсы деген сияқты, тамадалардың бір жиі қалжыңдайтын сөз ғой. Иә, бұл жерде сол айт мерекесіне деген құрмет, иә, ең бастысы құрмет және де тәрбие ғой. Өйткені бала шағаға, ол деген өскелең ұрпаққа ертеңгі күні елдің болашағына ол ислами
тәрбиемен өсуіне, ол айтты, қуана-қуана қарсалуына, олай Рамазанға, Аллаға деген сүйіспеншілікті артыратты. Өйткені біздер қазір балаларымыз шыны керек садикке де барады, мектепке де барады, жаңа жылды күтеді, иә, сыйлықты күтеді, ана аяз ата келеді, тақпақ айтады. Енді осы мұсылманшылыққа сай бізде қазақтың салт-дәстүрінде болды ол нәрсе. Соны кішкене жаңғыртсақ, нұр үстіне нұр болар еді. Иә, дұрыс айтасыз. Осы енді шынымен де, осы біз балаларға айт мейрамын қалай түсіндірсек болады? Мысалға, енді ол жаңа өзіңіз айтып отқан жаңа жыл, мысалға, біздің барлық балабақшада ол бір қалыптасып кеткен дүние, ол жылдық бағдарламада бар деген сияқты да, дәл осы сияқты үйдің де отбасылық біздің жылдық бағдарламаға енгізудің бір қандай жолдарын бір айтып өтсеңіздер, мысалға, сіздің үйіңізде қалай, Күреш ханның үйінде қалай деген сияқты, осы балаларға соны түсіндіру, естен кетпестей бір есінде қалдыру, бір осы айт жайлы бір жақсы дүниені, мысалға. Енді айт жайлы бір лайфхактарыңыз бар шығар, бөлісіңіздер деген. Ең бастысы ислами тәрбиеден бастаған жөн деп ойлаймын. Яғни біз ол айт деген не, ол бала деген айт, Рамазан деген түсінбейді. Ол бірінші бала деген Раббысын тану керек, бірінші Алланы таныту керек. Алла деген кім, ол қайда деген сұрақтар келіп жатады. Мысалы менің қыздарым кішкентай 3-5 жаста өздері сұрайды, не үшін намаз оқисыздар, сонда адам өледі қайда барады, Алла деген кім, сондай сұрақтарға біз өзіміз жауап тапсақ, одан кейін Алла бар, яғни біз Аллаға құлшылық қыламыз, Алланы жақсы көру керек, біз жәннат бар деген секілді. Одан кейін барып біз ораза тұтамыз. Яғни Рамазан айында қасиетті, осыншама 12 айдың ішінде қасиетті Рамазан айы келеді. Ол 30 күн бойы ораза ұстаймыз. Одан кейін оның ораза біткеннен кейін біздер бәріміз тойла, бірімізге сыйлық беріп осындай айт болады десек, бала оны жаймен-жаймен түсіне бастайды да. Мысалға мен өзім қыздарыма Рамазан айы келсе, бірден Рамазан айы келерден алдын дайындаймын да. Осындай ай келе жатыр, яғни айтамын, қиссалар айтамын. Одан кейін ертең Рамазанда мен сіздерге сыйлық беремін, ойыншық беремін деп, яғни оларға бір мотивация беремін. Олар сосын күнде сұрайды, садикте Рамазан қашан келеді, Рамазан келді ма деп, бір есік қағып келетінде сөйтіп сондай бір күтіп жүреді. Одан кейін Рамазан келеді, қазір енді дамыған заман ғой. Мысалы Европада білетін болсаңыз, адвент календарь деген нәрсе бар да, яғни косметикадан бүйтіп кішкентай қорапшалармен, яғни әрбір қорапшаны ашқанда ішінде сыйлықтар бар. Соны қазір бізде Қазақстанда алып келіп Рамазан календарь деп жасағанда, яғни ағаштан соны әрбір қорапшасын ашқан кезде 30 қорапша әрбір күні, мысалға сіз кешке ауыз ашатын болсаңыз, балаңызға айтасыз, сен бүгін ораза ұстасаң кешке осындай сыйлық беремін. Ана қорапшаны ашасыз да, сол балаңызға сыйлық бересіз. Яғни ол Рамазанды асыға күтетін болады, және де ауыз ашқанда да, яғни күніге таңертең кешке дейін аузын ашпай, соған шыдап сыйлық аламын деген мотивация болады да. Одан кейін оны жалғап алып кетіп, яғни сен осы өмірде тек қана мындай сыйлық алып жатсың, Алла тағала саған жәннатта ертең сен елестете алмайтындай сыйлықтарды күтіп тұр, нәсіп қылып тұр деп түсіндірсек, одан кейін ораза айтты да үлкен-үлкен сыйлықтармен уәде беріп оларды мотивация беретін болсақ, олар аса күтетін болады да сол мерекені. Яғни жаңа жыл сияқты осы Рамазан 30 күні өткен соң келетін мереке, ол енді бізде қалай, енді тіпті қазақта біз өзіміз енді дәстүр бойынша 3 күн тойлайтынымыз тағы бар ғой енді. Яғни дұрыс қой, енді бұл діни жағынан да мысалға серік қоспайды да, мысалға біздер аяз атаға, кейбір нелерде аяз атаға хат жазғызады, одан сұратады. Бізде енді Алла бар ғой, біз мұсылман болғанда біз Алладан сұрау керекпіз да. Сондықтан мына қалыптасып кеткен жаңа жылдан жаймен-жаймен осылай бет бұратын болсақ, яғни Алладан сұрайды да бала деген. Түсінікті, өте керемет, жақсы нәрсе екен. Иә, Күләш ханым, сіз не дейсіз? Енді шыныменен жаңағы Алима ханым айтқандай, бәрі бала шағаға шынымен бәрін үйретуіміз керек ол бізден. Тәрбие отбасынан демекші, біз өзіміз жаңағы бала шағамыз болсын, немерелеріміз болсын, өзіміз соны тәрбиелеуіміз керек та. Андай Рамазан, жаңағы Рамазаннан кейін осындай. Менің бүгін мысалы Арылына деген немере қызым, апа жаңағы мейрам қашан келеді деді. Қандай мейрам деп дедім. Осы Рамазан бітеді ғой содан кейінгі деді. Өйткені мынандай шынымен ораза айт құтты болсын деген қорапша бар. Сондаймен мен ішіне сыйлық салып немерелеріме беремін. Қандай күшті. Сондай нәрсені сол бүгін сұрап жатыр менен, сол мейрам қашан келеді деп. Мінекей уже демек ол сыйлығын күтіп отыр. Мынау мысалы тәрбие отбасынан демекші, біз енді бәріміз жаңағы исламда болғаннан кейін олар көрген істейді. Мысалы кішкентай немерем 3 жаста бар, жаңағы тамақ ішкеннен кейін бетін сипап альхамдулилля дейді. Мысалы екі немерем түгел тамақтың ішерінің біткеннен кейін жаңағы жүріс тұрыс үйге кірген шыққан дұғаның бәрін жатқа біледі. Сосын сүрелер біледі, мысалы айтады. Содан кейін Алланың бар екенін түсінеді.
Рамазанның болып атқанын білет. Менің сол үлкен немерім 4-ші оқиды өткенде ораза ұстайым деп ұстады. Екі күн ба, үш күн ба, жарты күнден ұстады. Енді кішкентай ғой әлі. Содан бірақ та айтты. Маған парыз болған кезде мен оны ұстаймын міндетті түрде дейді ғой. Қазір өзінің кішкентай екен, әлі де парыз емес екен деп түсініп тұр, иә. Соны одан кейін жаңағындай біз енді намазға тұра қалсақ, ана кішкентай жайнамазы бар қойып, енді қызық күлкілі нәрселер істейді енді. Кейде намазда шын күліп жүруге де дайын боласыңшы. Енді Аллаға шүкір сондай. Сол сияқты сол біз не жасаймыз, олар соны ертең бойларына сіңіреді. Ей, мынау атажеміз, әкешеміз осындай істеп еді ғой деп, өздерінен ары қарай ұрпақтан ұрпаққа жалғасады ол. Иә, ораза айт деген ол шыныменен өте керемет. Мынау сүйіспеншілікті арттыратын, жаңағы енді Пайғамбарым саллаллаһу алейхи уассалам сүннеті бар ғой, бір біріңе сыйлық сыйлаңдар деген. Ол сүйіспеншілікті қатайған жүректі жібітеді деген. Сол сияқты бұл сыйлық беруіміз керек. Одан кейін даже мына шкафтың ішіндегі емес дейді, даже үйіңде бір көне зат болса, соны жаңаға ауыстыр дейді. Қараңыз, сондай нәрсе. Содан кейін ата анаңа жаңағындай сыйлық жасап, енді ренжісіп жүрген адамдар болса, тіпті ол сізді қабылдамайтын болса, сіз оған Алла разылығы үшін жаңағы бір сыйлық беріп жерсең, сонда Алла көріп тұр ғой, сіз кімге бердіңіз, ол алды. Сол оған жүрегіне, одан кейін сол берген адам жүрегіне Алла мейірімдік салады екен. Сөйтіп екі адам татуласады екен. Мысалы, мұсылманның қуануы дейді, бір мұсылманды қуантқаны дейді. Өзіңнің емес, бір мұсылманды қуантқаны дейді. Сол сияқты қуаныш сыйлаймын деген адамға шектеу жоқ. Барлық жағынан жақсылық. Мысалы, Алла тағалаға бір жақсылық істесек, оны 10 есе көбейтемін. Сонда осындай немізді, мейрамымызды пайдалануымыз керек екен. Сондай жетім жесірге, міскіндерге, жаңағы сондай ата-анадан бастау керек бұның бәрін. Сол сыйлықпен жаңағы бала-шағаға осыны насихаттап, осындай мейрам келетінін айтып, сонда олар асыға күтеді. Түсінікті. Сондай бір керемет айтып жатырсыз, тіпті ұйып тыңдап отыра бергіміз келіп отыр десем болатын шығар. Енді осы айт мерекесі деп айтып жатырмыз, иә. Негізінде Алина ханым айтып өтіңізші, айт мерекесі шариғи тұрғыда негізі неше күн? Мысалы, бізде ол қазақтың дәстүрі бойынша біз 3 күн тойлаймыз, иә. Ал мысалға қарыз өтейтін кісілер болады, иә, енді оразадан кейін. Әсіресе қыз келіншектерде көп болып жатады, немесе жаңа сапарға шыққан кісілер қарызданып қалады деген сияқты. Сол кісілер осы айт 3 күнді күтіп, одан кейін ғана бастай алады ма, әлде айт кезінде де ауыз бекітуге бола ма? Негізінде ораза айт ол 1 күн. Ал құрбан айт 3 күн тойланады. Исламда шариғатта не үшін құрбан айт өткені, мысалы, 1 күн, 1-ші күні құрбандық шалып үлгермесе, адамдарға 3 күнге дейін уақыт беріледі екен. Ал ораза айтта, иә, 1-ші күні ол ораза ұсталынбайды. Ол кезде мереке болғандықтан 2-ші күннен бастап ұстаса болады. Енді ол біздің қазақтың салтында ғой, 3 күн тойлатып, яғни бір-біріне демек, 1-ші күннен кейін қарызымызды өтей берсек болады, иә. Түсінікті. Ал енді білеміз, иә, осы ораза айт мерекесінен кейін бізде шәуәл айы келеді. Осы шәуәл айында тағы да ол енді бір парыз етілген емес, бірақ нәпіл оразамыз бар, иә, ұстайтын. Сол ораза туралы да айта өтсеңіздер, өйткені енді міне айт келді, ал енді біз әрі қарайғы дайындығымыз, иә, яғни қосымша бәріміз сауаптан үміттіміз деген сияқты. Ол 6 күн қалай ұсталынады? 6 күн ұстаудағы мәселе бұл жерде, енді қыз келіншекте сұрап жатады, бірінші қазанды ұстайын ба, шәуәл айын ұстайын ба деп. Бұл жерде мәселе бірінші қарызды ұстау керек та. Өйткені ол парыз болған біздің мойнымызда тұр. Сонда барынша бірінші қарызды өтеп барып, одан кейін 30 күн бар, немесе 20 күн қалса, шәуәл айында қалған 6 күнді ұстап алса болады. Ода тұрған ешнәрсе жоқ. Ал егер де шәуәл айының оразасы мен оразадан қалған рамазанның қарызын бірге, бір ниеттеніп бірге өтеуге бола ма? Негізінде қараңыз, мысалға, егер де сіз қазан ұстайтын болсаңыз, сізге шәуәл айының сауабы жазылады. Бірақ негізінде қазан бірінші өтеу керек. Ол ниетте барынша шәуәлді да бөлек ұстаған дұрыс, и қарызды да бөлек ұстаған дұрыс. Өйткені рамазан, негізі рамазан аяқталғаннан кейін басталады дейді ғой. Біздер 30 күн ораза бітті, болды енді ораза ұстамаймын деп жаба салмау керекпіз. Керісінше, ораза ұстап, ары қарай хотя бы кем дегенде дүйсенбі күні, бейсенбі күні осы сүннет
оразаны жалғастырып ұстап кетсек, ол бізге арғарай рухани азығымыз болады, нәпсіміз тәрбиелеуіне. Өйткені 30 күн ұстаймыз, одан кейін жеңілдетуге тырысамыз да, яғни қарызды да, шәуәлді да еріп беріп, сол күнше кетеміз да, келесі жылы рамазанда ғана ораза ұстаймыз. Сондықтан арасын, мысалы, парызды ұстадыңыз, қарызын бір-екі үш күн демала тұрып, сосын шәуәлді ұстап, яғни бұл бір адамның өзінің босаңсып кетпеуіне, нәпсінің жайылып кетпеуіне, нәпсінің ұстап отыруына көмектеседі. Түсінікті. Енді кіші ханым айтыңызшы, сіз енді оразаңыз қалай өтті өзіңіздің? Енді оразалы туралы айтып жатырмыз, енді кеше ғана ғой, енді біткені оразамыздың. Мысалға, біз оразаны тек бір ішіп жеуден ғана тыйылмаймыз, яғни оразаны көзімізге де, құлағымызға да ұстаймыз, тілімізге де деп, яғни көп нәрсе бізде тілден деп жатады ғой. Қалай өтті сіздің оразаңыз? Енді Аллаға шүкір, ораза, Рамазан айы бізде жақсы өтті деп өзім ойлаймын. Бірақ та мен таңертең тұрғанда осы таң намазын оқып, жаңа Құранымызды оқып сөйткеннен кейін мен өзіме не дедім. Жаңағы мынандай не қоямын, мақсат қоямын, ешкіммен сөйлесіп қоймайыншы. Ол, білесің, әйел адам әйел адаммен сөйлесе, біреу кетеді. Сол сияқты, ешкіммен сөйлесіп қоймайыншы жаңағы, біреуді жаңағындай бір артық әңгіме айтып қоймайық. Сол кезде тіліміз тиіп кетпесін, енді он бәленің тоғызы тілден деп бекер айтылмайды ғой. Сонда таңертеңгінің өзінде біз тұрған кезде жаңағы тілдің өзіне бүкіл дене мүшеміз айтады екен ғой, сен аман болсаң біз аманбыз деп. Сол сияқты мынау жаңағы тілменен біреуге зиянымыз тиіп сыртынан болса да айтып қалсақ, біз сол ішуден, тамақ ішуден жаңағы сусыннан ғана тыйылған болады екенбіз болды. Уже ол күнгі сауап жоқ бізде, ораза жоқ болып есептелінеді. Сол сияқты сондай өзіме не қоямын, бірақ енді кей күні шыныменен енді ол қаншағы шайтандар кісенделік дегенмен де жаңағындай бір нәрселер болып қалады. Ол үшін Алладан кешірім сұрап, енді білгенімізді айтып, Алладан жаңағындай кешірім сұраймыз. Енді жаңағы Шәуәл айынан дегенде бір-екі ауыз сөз қосып кетейін. Мысалы, 30 күн ораза ұстаймыз, одан кейін мына Шәуәл айының 6 күні бар, сонда екеуін қосқанда 36 күн дейді ғой. Соны енді Алла тағала біз бір жақсылық істесек 10-ға көбейтеді, 10 жақсылық болып жазылады. Сол сияқты сонда 36 күнді 10-ға көбейтсек 360 күн екен. Сонда бір жылдық сауап болады екен сонда 6 күндік оразада. 6 күн Шәуәл айының оразасының құдіреті сол екен. Ал қалған 365 күн ғой бір жылда, 5 күн ол біз ораза айт пен құрбан айттағы ұсталынбайды екен. Қалған 360 күнде біз ораза ұстаған деп жаңағы саналады екенбіз. Бірақ та енді әрине соған лайықты болып ұстап, барлық қағидаларын орындап, ережелерін ұстанып деген сияқты. Енді Алла сондай иман берсін бәрімізге. Өте жақсы айтып жатырсыздар. Енді мына айт мерекесіне қайта оралсақ, осы айт күні, мысалға бізде оразада жарапазан айтылады, Рамазан айында кешкісін балалар шығады, жарапазан айтады, бата бер жатады, енді мына жақтан келсін 500 ғой, мына жақтан келсін 500 ғой деген сияқты, екеуі қосылып мың болсын, осы үйдегі жеңгеміз ұл тусын деген сияқты, сонда естіген, енді бала кезден бір ойда қалып кеткен екен, есімде солай көп балалар, әсіресе ер балалар көп айтып келе жатады. Және енді әр жердің салты басқа, иті қара басқа дейміз, бірақ енді бәлкім бұл біздің дәстүрде шығар қазақтың. Осы айт мерекесінде тағы бір жаңағы айтылатын дүние, сол кішкентай балалар тағы да шығады, жарапазан емес, енді бұл жолы жаңағыдай тақпақтармен, жаңа айтыңыз құтты болсын, сиырыңыз сүтті болсын деген сияқты, сосын жаңа баталарын беріп, әр үйдің есігін қағып деген сияқты бата беріп жаңағы айттық сұрап жатады. Соның жаңағы есесіне сыйлық сұрайды енді былай айтқанда. Енді әрине балаларға кішкене тыйым берсеңіз ұнайды, өйткені өзінің қалаған тәттісін алып жеу үшін. Енді оған бір қайтадан бауырсағымыз бен шелпегіміз алып шықсақ, оның үйінде де сол нәрсе пісіріліп жатыр деген сияқты. Ал енді осы жағынан да айтсаңыздар, бір арнайы айтылған айт мерекесінде айтылу керек сөздер бар ма? Мысалға құттықтауда осы нәрсе айтылуы тиіс, немесе осы нәрсе жаңа тілек қой, енді ол бір осындай тілектер айтылады, немесе осындай баталар беріледі деген сияқты. Енді айт намазынан кейін, айт мерекесі күні Алла менен де қабыл етсін, сенен де қабыл етсін деп бір-біріне дұға тілінеді. Енді қазақтар бізде көбісі арабша білмейді, арабша айтпай-ақ қазақ тілінде де айтса болады, өйткені дұға Алла тағала кез келген тілде де оны түсініп қабыл етеді. Сондықтан ол жерде ешқандай не жоқ, қазақша бір-бірін құттықтап айтса да болады. Одан кейін бір-біріне айтап барғанда, яғни батасын, яғни шын жүректен шығу керек қой, дұғаның шарты шын жүректен шыққан дұға. Ал егер де біз оны арабша жаттап алатын болсақ, бірақ мағынасын түсінбейтін болсақ, оны жан
Исламда адамдар әдемі болып, күшті болып, мынау арабша біледі екен деген ой мен оқитын болса, білімді болып көріну үшін, білімді болып көріну үшін болса, онда ол дұрыс емес та, дұға барынша шынайы болу керек. Түсінікті. Ал сіздің жақта есіңізде ме бала кезде? Өзіңізде де болды ма солай бір барып балалармен? Кейде біз ұл балаларға қосылатынбыз өзіміз. Енді сол менің есімде қалғаны сол Рамазанның жарапазаны. Жарапазаны. Сонда көп келетін. Есікті ол өзерде балашаға емес, үлген кісілерді жүретін. Әйел адамдарда, я ер адамдарда сөйтіп жүретін, сөйтіп жаңағындай. Не нәрсе бар мысалы, айту сыйлыққа бере беретін. Ал енді мына айт намазына енді ой айт ораза айтқа енді ондай менде болмады, оны кездестірмедім. Бірақ сыйлық алатынымыз бар. Сыйлық беретін. Үйден, жақындарымыздан, ата-анамыздан, иә? Достарымыздан деген сияқты. Үйге келгенде ешкім құралақан келмейді. Немесе бірақ қазақтың да бір жақсы сөзі бар, иә? Қуыс үйден құр шықпа деп. Қай үйге барсақ та ешкім негіз құралақан жүрмейді ғой. Аллаға шүкір қазағымыздың осындай кең пейілдігіне. Енді мынадай да бір түсініктер бар, иә? Осыған не дейсіздер? Бәлкім біздің көрермендеріміздің де көкейіндегі бір сауалдың бірі шығар. Айт күні жұмыс істемеу, айт күні мысалға кір жумау, немесе айт күні үй тазаламау деген сияқты болмайды деген сияқты бір. Негізінде бір сондай бір айт күні осын істеуге болады, немесе мына нәрсені істеуге болмайды деген дүниелер бар ма? Енді ол біз мен өзім атам мен апамның қолында тәрбиеленгендіктен жаңағы атам мен апам айтатын ылғи құлағымда қалғаны жұма күні кір жума, үй жинама, сыпырма деп айтып жататын. Содан кейін айт күні де соны айтатын. Енді мына енді мемлекеттік жұмыста істейтіндер оған қарамайды ғой, енді мына қарасаңыз. Бірақ та негізінде үлкен кісілердің айтатыны сол. Оны жиі істейтінбіз. Енді ол сол күні бір жерді сыпыру керек болса, сыпырма деп кәдімгідей дауыс көтеріп сөйтетін. Кір жуылмайды, только қыдырыс. Әдемі дастарханда. Яғни мереке ретінде өтуі керек деген мақсатта ғой, бұның астары сода жатқан шығар. Ал енді шариғи жағында қалай? Өйткені мысалға қазақтар жаңа айттайды дедік қой, енді сізге үйге қонақтар, туыстар келіп жатса, сіз мына жақта шаңын бұрқыратып сыпыр жатсаңыз, яғни ол бір ерсі қылық болады да, яғни бір жақтыртпаған сияқты боласың ба? Енді қазір заман дамыған, егер де мысалға бір қонақ келіп, екінші қонақ кетіп жататын болса, арасында бір пылесоспен жай не істей салу, жинай салу, ол ешқандай не жоқ та бұл жерде. Ал былай мысалға сыпырып, ол жерде кәдімгідей қонақ деп жүрсе, мен кірім бар деп кірін жайып жатып, ол бір ерсі көрінетін қылықта. Өйткені ол күні айтқан құрметсіздік, қарым қатынасты жақсартыңдар деген, тамақтаныңдар деген жаңа хадиске амал ету ретінде ондай нәрсені жасамаған дұрыс та. Енді сондықтан да қазақ халқы сыпырма, үй жинама деген содан қалған нәрседе, бұл белгілі бір ырым емес, осыны жасасаң жаман болады деген. Яғни мереке етіп өткізу. Енді жаңағы мысалға апаларымыз айтып жатыр деген. Негізі көп нәрсе жаңағы бізге енді ислам діні бұрыннан, иә, 9-шы ғасырдан бастап бар ғой енді. Алайда кейінгі кезеңде, яғни кеңес үкіметінің кезеңінде жатады. Сол кездерде көп нәрсе ұмыт қалмас үшін біздің кейбір дүниелеріміз шариғат тұрғысынан, ислам тұрғысынан деп емес, бір қазақтың салты, дәстүрі, иә, бір үрдісі ретінде бізге ақпарат солай жеткен сияқты. Бірақ көп нәрсе Құраннан алынғанының бүгін өзімізде бір дәлелдеріне көз жеткізіп жатырмыз, иә. Енді мынадай да дүние бар. Мысалға бізде осы күні мысалға садақа беру. Қалай мысалы айт мерекесінде, мысалға Рамазан айында берілетін, жылына бір рет берілетін пітір садақасы бар, иә? Осы пітір садақасын мысалға Рамазан айында беріп үлгермеген жандар осы айт кезде берсе болады ма? Немесе ол пітір садақаның уақыты ол айт намазына дейін, да? Дейін, иә. Өйткені сахаба келіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтқанда, енді пендешілік қой, мен ұмытып кеттім деген кезде, сен бүкіл дүниежүзінде садақа, бүкіл өзіңе бар мал мүлкіңді садақа ретінде берсең де ол пітір болып есептелмейді деп хадис мағынасында келеді. Яғни біздерге айтты, 30 күн берді, иә, 30 күн айт намазына дейін, яғни соны пайдалану керекпіз, да? Және де ол жалпы пітір садақа былай жай садақа емес, ол бізге берілген үлкен мүмкіндік. Өйткені адам 30 күн бойы жаңа айтқандай тіл апатынан кететін болса, иә, бір жамандық жасап қойған болса, соның барлығын жуып шаятындай осы садақаның мақсаты да сол, да. Сол мүмкіндікті пайдаланып ұмыт кетпеген абзал айт намазына дейін. Өзіңіздеріңіз бердіңіздер ме? Биыл қанша болды? Үлгердіңіздер ғой.
Енді біздер әйел адам, әйел зат олғасын, үйде енді отағасы береді. Өйткені енді салт дәстүрінде, жалпы исламда да отбасыға отағасы жауап беретіндіктен, яғни сол кісілер мойнын алып, жыл сайын береді. Түсінікті. Сіздерде отбасында қанша адамыздар? Қанша беріңіздер дейінді? Негізі осы пітір садақасын сосын кімге берген абзал? Пітір садақасын негізі мұқтаж жандарға жаңағында енді қалай десем болады? Кедей кепшік адамдарға, жолаушы адамдарға, яғни медреседе, мысалы, ислам жолында білім алып жатқандарға беруге болады. Біз бердік, отбасымызда 7 адамбыз, 3500 адамды. 3500 теңгені бір Ақмарал деген бір қыз бар еді, соның жаңағы баласы кішкене нелеу еді, денсаулығы шектеулі, соған Алла разылығы үшін аудардық. Енді ол жаңағы пітір садақа деп атқан айт намазына дейін ғой, айттан кейін ол садақа болып есептелінеді. Жай пітір емес, жай ғана садақа. Жай садақа болып есептелінеді. Енді садақаны оны бір, қандай десем болады, бір арнайы бір уақытылы емес қой, қай кезде, қай уақытта берсеңізде Алланың жолында ол садақа. Яғни ол бір мерекені күту шарт емес, немесе бір белгілі айды күту шарт емес, қай күні, қай кезде болса да Алла тағала оның қабыл етіп, иә, өзінің жаңағы берер сауабын міндетті түрде береді, солай ғой. Бізде анау сыйлықты да бір күндерді күтеміз ғой. Мереке күнді күтеміз ғой негізі. Немесе жұма күніне, мешітке бара жатып, мешітте біреу. Сыйлық деген сияқты. Әйтпесе негізінде 365 күн сыйлық беріп, садақа берсеңіз оған ешкім шектеу қоймайды, Алланың құзырында ол қабыл болады деп есептеймін. Иә, күнделікті әдетке айналу керек қой. Мысалы, сіз күнделікті тұрғанда бетіңіз жуасыз, тісіңіз шаясыз деген секілді. Сол секілді біз мұсылман болғандықтан садақа ертең қаншама бізге тозақтың отынан да сақтап тұрады. Осы өмірдегі бәле жаладан да сақтап тұрады. Адам оның құндылығын түсінбегендіктен ол нәрсені жасамайды да. Ал егер ол өліп кеткеннен кейін, уже қайтыс болғаннан кейін бізге ешкім мүмкіндік бермейді ғой. Осы неге барып кел, намаз оқып кел деп. Сондықтан біз ойлану керекпіз да. Азын шоғын болсын, хотя бы 100 теңге, 100 теңге қайда кетпейді, нанға кетеді, проезге кетеді мысалға. Балаларға бере саласың, мысалы 200 теңге, 500 теңге сол секілді. Күнделікті қиналмай, мешітке барып бере алмасаң да, Каспи кезетте тұр қазір. Иә, приложенияда тұр барлығы, садақаға аудар жерсе де болады. Иә, барлық мүмкіндіктер қарастырылған, тек қана барлығы өзіміздің ниетімізге байланысты, солай ғой. Иә. Енді осы бүгін айт мерекесі деп жатырмыз, иә, құрметті көрермендер, баршаңызды тағы да құттықтаймыз айт мерекесімен. Бұл күні білесіздер, иә, бәріміз жақсы көңіл күйде жүріп, бір-бірімізге жақсы сөзімізді айтып, жақсы сыйлықтар жасап, бір-біріміздің көңілімізді аулаған дұрыс, иә. Енді тіпті хабарласпай жүрген жандар болса, хабарын біліп, ауырып жатқан жанның халін сұрап, иә, осындай бір жақсы игі амалдар жасауға асығатын күн. Және жаңа да біздің құрметті қонақтарымыз айта өтті, балаларға қалай үйрету керектігін, үйде оны қалай ұстану керектігін деген сияқты. Сол себепті сіздерге дегенде рахмет. Енді жаңа сыйлық-сыйлық деп айтып жатырмыз ғой. Мен енді осы мүмкіндікті пайдаланып, қазір эфир аяқталғанда ұмыт кетпей тұрғанда, біздің Тәлім ТВ арнасының атынан сіздерге де біздің де жасаған сыйлықтарымыз бар еді. Осындай арнайы қорапша, оразаңыз қабыл болсын деген, айт мерекесі құтты болсын деп, біз де сіздерге сыйлық дайындадық. Өйткені біз де сіздермен байланысымыздың дұрыс болып, сыйластығымыздың артып, енді әрдайым біздің төрімізде осылай керемет қонақ болып отырғандарыңызды қалаймыз. Сол себепті біздің де сыйлықтарымызды қабыл алыңыздар. Иә, бұның енді ішінде сосын көре жатарсыздар. Яғни біздерге ең бір не, жаңағы кішкене бір жаңа айттық дейміз ғой, енді сол айттық деп қабылдаңыздар. Иә, ең бастысы ниет, айттық деп қабылдаңыздар. Сол себепті бұл енді сыйлық, расымен де біз бұл нәрсені де жасауда өздеріңіз жаңа айтқандай көп нәрсені біз көрсетіп жасауымыз керек, иә, басқаларға үлгі болу мақсатында. Біз де осы көрермендеріміздің алдында осылай келген қонақты қуыс үйден құр шықпа деген қазақпыз ғой, сондай мақсатта сіздерге арнайы жасап отырмыз. Сол енді бағдарлама аяқталмас бұрын беріп қояйын деп жатырмын. Сол сыйлықтарыңыз құтты болсын. Енді ойлаймын, бірін бірімізге деген сүйіспеншілігіміз артып, әрі қарай сұхбатымызды одан әрі қарай керемет жалғастырамыз деген ойдамын. Енді осы айт туралы тағы да біздің ислам тұрғысынан айтатын қандай білу керек деген бір шарттар болатын болса, сіз бөлісе отырсаңыз, иә, біз өйткені барынша осы эфир барысында негізгі мақсатымызда солай, біз бір тақырыпты алып, соны бір сағат көлемінде елге мүмкіндігінше құнарлы
ақпарат берсек, дұрыс бір жеткізе алсақ деген ниетіміз бар. Сол себепті осы бір айт мерекесін бірге отырып дұрыстап, әрі қарай тағы да насихаттай отырсақ деген ниет қой. Енді мысалы қараңыздар, бізге жылына мысалға мынандай нәрсе бар да, жылына бір рет беретін қадыр түні бар. Оны біреуі күтіп, жыл бойы күтіп отырады Алладан. Енді мысалға айтады, мысалы неде ертегілерде золотая рыбка деп келеді. Алтын балық келеді, сұрап ал дейді. Ол тұрады, ананы сұрайды, мынаны сұрайды. Сол секілді бізге Алланың есігі, иә, әрдайым ашықта, бірақ қадір түні ол ерекше түн да. Сол секілді айтта ол келе бермейтін мейрам, бұл жылына екі ақ рет келеді. 360 күн бойы біздер екі ақ күн осы мерекені аса күтіп отыру керекпіз негізінде. Сондықтан не насихаттаймыз, барынша осы оразамызды, иә, барынша дұрыстап ұстасақ, оны шарттарын орындап, мысалы өсек өтіріктен тыйылып, өйткені айтып отырғандай, балалар біздің айнамыз, иә, біздер мемлекетті жамандаймыз, ананы жамандаймыз, мынаны жамандаймыз, бірақ біз қашан өзімізді өзгертеміз, иә, сол кезде балалар біздің айнамыз, олар бізге қарап тәрбие алады. Сосын сөйтіп-сөйтіп өскелең ұрпақ барлығы мұсылман болатын болса, барлығы ораза тұтатын болса, барлығы бір-біріне садақа беретін болса, арадағы мейірімділік артатын болса, қылмыс, жаңағыдай зина жасау, арақ, соның бәрі қоя береді да. Сонда барлығы біздер өзгерісті өзімізден бастау керекпіз. Яғни оразаны қалай дұрыс шариғи тұрғыда өткізіп, жай ғана тек ауыз бекіттім, арықтау үшін деген мақсатта емес, Алла тағаланың разылығы үшін, тек қана бір өзің үшін, өйткені оның сауабын Алла мен ғана берем деген да. Оны Алла үшін ұстап, одан кейін айт мерекесін ол кәдімгідей бір өтіп кетпейтіндей, иә, осы сәтті мен өткізіп алмайын деп сондай асыға күтіп, оны жан жағымыздағы адамдарға насихаттап, мысалға жаңа айттық, қонаққа барғанда ол жерде дұғалар қабыл болады. Тағы да мүмкіндік та, біреудің мысалға сіздің ішіңізде өкпе реніш бар, ол сіздің мысалы қазір табысыңыздың артуына кедергі болып келтіруі мүмкін. Яғни барлық нәрсе зиянды адамның өзінен де, біз өзіміз ренжейміз, өз өзіміз содан кейін ақша таба алмай жатамыз, содан кейін Аллаға наразы боламыз. Ал шын мәнісінде біз оны өз өзімізге жасап жатырмыз. Ал мынандай мерекеде бізде өте көп мүмкіндік бар. Бір ғана сый беру, барып кешірім сұрау, Алла мүмкіндік беріп тұр, жүрегіне мейірімділік салып тұр. Сондықтан да айт мерекесі, енді құрбандық шалғанда да өзінің хикметі бар да, ораза айтында өзінің бір хикметі де бар да, бізге үйретер. Енді өйткені біздер бәрі де ертең Алланың арына барлығымыз махшар алдына жиналамыз, бәріміз сұраламыз. Кісі ақысы деген өте ауыр зат бар да, жаңа апай айтып отыр ғой, сол кезде айтқым келіп кетті. Бір Фатима анамыз дүниеден өткеннен кейін Али радиаллаху анху, яғни жолдасы ғой, түсінде көреді екен да әйелін. Әйелі жәннаттың қақпаның алдында жүреді екен, ары бері жүріп, ары бері жүріп жәннатқа кіре алмайды екен да. Сөйтіп бір күні көреді, екінші күні көреді, сөйтіп бір күн тағы бір түсінде көргенде Фатима, не болды, жәннатқа кіре алмай жатсың ба деп сұраған кезде Фатима анамыз, иә, кіре алмай жатырмын деп, не болды, не болды деп сұраған кезде осындай бір кісінің ақысы қалып қалып еді, сенің жаңа түймең түсіп қалған кезде ана көрші апайдан инені алып едім, сосын пендешілікпен бағанағы пердеге қыстырып, яғни ұмытып кеттім дейді да. Адам ұмытшақ болып келеді ғой, одан кейін ол ине қалып қалды да и қайтыс болып кетті. Соны жәннатқа кіре алмай тұр екен. Али радиаллаху анху бірден оянып қараса пердеде ине тұр екен, сол инені алып жаңа көрші апайға апарып берсе, ол не деп сұрайды екен да, осылай алды ма деп сұраған кезде, иә, сен оны қайдан білесің, мен осы түсінде көрдім деп. Ол апай таңғалып, кәдімгідей көзіне жас алып, сөйтіп тағы да түс көрген кезде инесін қайтарды. Тағы да бір түс көрген кезде Фатима анамыз уже Кәусар бұлағының жанында кесемен тұр екен да. Фатима қуанып, кірдің ба деп қуанады екен да. Сөйтіп не істеп жүрсің деген кезде, мен әкеме, әкемнің үмметіне Кәусар бұлағынан суды дайындап көмектесіп тұр екен дейді. Яғни бір ғана ақы, бізде 30 күн бойы ұстаймыз, иә, қиналамыз, нәпсіміз қиналады, бірақ біреуді жамандап қойдық па, иә, ораза айтта мысалға оның жарайды 30 күнде жамандық қойды ба, ақымды адал ет деп сол кісіге барып, сол ораза айт кезінде кешірім сұраған абзал да. Өйткені ол сондай бір керемет мүмкіндік, өлім келмей тұрып сол нәрсені пайдаланып алайық. Өйткені Алла тағала ертең біреудің ақысынан алынған болса, Алла кешіре алмайды да ол нәрсені. Кешірсе де ол адам кешірмейінше ол адамды жағдай қиын болады.
Я менде осы тұрғысынан сұрақ қойын деп отыр едім, кәдімдей өте жақсы жауап айтылды. Өйткені айтқаны, егер бір-бір үйде реніш болса, немесе бір-бірімізді ренішті алсақ, біз мереке қарсаңында жаңағыдай мерекеде жаңағыдай өзімізді қалай ұстауымыз керек, немесе сол реніштің орнын қалай толтыруға болады деп сұрағым келіп отырған. Сіздің айтып отырған қиссаңыз бір тәлмедәл келген сияқты. Күләш ханыммен қосарыңыз бар ма? Сіздің дәлтар қиссаларыңызбен бөлісе отырсаңыз, өйткені енді бүгін мерекеге сай осындай әдемі әңгімелер біздің жан азығымызды толықтырады деген ойдамын. Енді осы ораза айт, шыныменен өзі бір-біріне адамның сүйіспеншілігін арттыратын мейірім, сондай бір жақсы бұл мейірім. Сол сияқты жаңағы кешірім деген шыныменен біз кешірімді біреуді ренжітіп қойсақ, әр адам білет дейін, біреуді ренжітсеші, ол білет өзін, сезет, кімді ренжіткен. Сол біздің тәкаппарлық жібермейді да кешірім сұрауға. Сол тәкаппарлықты, енді ол да хадис бар ғой, тәкаппарлық тозаққа емдейді деген, сол сияқты тәкаппарланбай барып сол жаңағындай, мен өстіп қойып едім сен. Даже бір адамды біз сыртынан айтсақ та, сол кісіге барып, мен сізді сыртынан айтып қойып едім, кешіресіз ба? Мен өз басым сондай нем бар менің. Мен кейде біреуді, кейде енді адам баласы болғаннан кейін, қаншама туған туыс болғаннан кейін, кейде бір сөздерді естисің. Бізде енді мұсылман дегенде, кейбір адам ойлайды, бұларға бәрібір депші жаңағындай әгі. Бізге бір не айтса да бола береді, мынау сендерге мынау болмайды ғой, бізге мынау болады ғой деп бізден бөлектенетін адамдар бар шыныменен. Сол сияқты сонда жаңағындай сол біреудің несіне кіріп қойсаң сырттай, мен ылғи да отырған отырысымда аяқ жағында маған бір сөз беріп нетсе айтам, осы жерде мен сіздердің бір ренжітіп қойсам, сырттарыңыздан айтып қойсам, алдарыңыз үшін кешіріп қойыңыздар деймін. Кешірім сұрауға мен нетпеймін, кішіремеймін мен, ол бір не болып қалмаймын, кішіріп қойсаң кішік бол дейді ғой. Сол сияқты бізде бір ұстазымыз айтатын, сіздер дейді сират көпірінен өткілеріңіз келсе дейді, ешкімді ренжітпеңіздер, ешкімге ренжімеңіздер, осы сөзге ғана амал істеңіздерші дейді. Болды. Міне, бұл кешірімнің өзі біз ауызға айтқанға жеңіл да, бірақ оның ақыретте жаңағы шыныменен адамның хақысы деген өте ауыр нәрсе ол. Анау бір адамның несі бар ғой, таудай, алатаудың тауындай болып жақсылық болып тұрған кезде, сонда жан жақтан адамдар келеді екен, мынау мен хақыма кірген, мынау мені ренжіткен, мынау менің хақыма кірді деген кезде, ана жақсылықтың бәрі сейіліп жоқ болып кетеді дейді. Содан жаңағындай, сонда ол сұрайды екен, бұл жақсылық не еді, бұл сен істеген жақсылығың дейді екен ол адамға. Содан кейін ананың бәрі жоқ болып кеткеннен кейін уже адамдар келіп жатыр әлі, менің хақымды бер, мені сен бүйткен. Содан кейін алып бұл сол келген адамдардың күнәсін көтереді дейді. Бізге сол керек па? Мысалы былай қарасаңыз, сол үшін өмірде кешірімді болайық, кішіпейіл болайық, қандай нәрсе істесек те кешіріммен қарап жаңағы әрқашан кешіріп жүрейік бәрін. И өзіміз де біреуді ренжітпейік, бізді де біреу ренжітпесін дегенде, ренжітсе де біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның несі бар ғой, мысалы енді жаңағы мен не дейді, қандай амал істесем жаңағы дұрыс болам дегенде, сонда тілін айтады ғой, сол үш рет сұрайды, үш ретінде де тіліңді тый дейді, болды. Сол дүние бәле тілден келеді жаңағындай. Сол үшін алладан кешірім сұрап бір бірімізді ренжітсек, аллаға сосын кешірімді болып жүрсек, мінекей сол ертең өзімізге жәннатта бір шапағатшы болады деп ойлаймын сол амалымыз. Түсінікті. Расында да бәлкім біреуді ренжітпеймін деп ренжітпейтін амалдар жасауымыз мүмкін, бірақ кейде біреуге ренжігенімізді кешіре алмай жататын сәттер көп болады. Өйткені ол адамның сізге жасағаны сізге ғана мәлім нәрсе, да ол сіздің ғана жүрегіңізде қалды. Да айтып жатады, жібере сал, жаңағыдай алла разылығы үшін кешіре сал деп сөзбен айтқанмен ол жүректен өшпегендіктен көп жағдайда ол ауызбен айтқанмен бәрі орындала қоймайды. Да жаңағыдай өз айтқандай кешіре сала алмаймыз, ол нәрсені біз жібере алмаймыз. Енді осыған не дейсіздер? Мысалға кешіре алмай жүрген жанды расымен де білмеймін, бұл оның реніші енді расымен де бір орны толмайтын немесе бір ұмытылмайтындай дүние болса, біз қандай әрекет жасауымыз керек? Енді қандай әрекет болғанда, шыныменен біз мұсылман екенімізді мойындайтын болсақ, алланың разылығын табу ең басты мәселе. Ең басты мәселе, алла разы болса
адамдардың, Алланың разылығын тапсақ, адамдардың разылығын Алла тауып береді. Ал біз кейде адамның разылығын іздейміз. Адамның разылығын, мысалы, бір 9 рет жақсылық жасап, 10 рет сіз оны ренжітіп қойсаңыз болды. Уже. Ал Алла біздің қаншама күнәмізді кешіріп, біздің маңдайымыз сәждеге қойып, осындай жаңағы нығмет беріп жатқан кезде, біз неге кешірмейміз? Кешірімді болуымыз керек. Одан кейін мынау бір тіл деген кемір не айтып кетейін. Мысалы, Хасан Басри, біреудің жаңағы несінде көмекші болып жүреді ғой. Сонда жаңа ханның. Сонда хан айтады ғой, сонда сен бір малды сойда, соның екі жақсы жерін алып кеш дейді. Сонда бір малды сояды да, жүрегімен тілін алып келеді ғой. Содан кейін тағы бір мал сойды, сен енді екі жаман жерін алып кеш дейді. Сонда тағы жүрегімен тілді алып келеді. Сонда жаңағы бай сұрайды, сен неге бұны жақсы дегенде жүрекпен тілді, жаман дегенде жүрекпен тілді алып келдің деген кезде, жүрегі жақсы болса, дейді, тілден жақсы сөз шығады, дейді. Жүрегі жаман болса, тілден жаман сөз шығады, дейді. Сол үшін біз, былай қарасаңыз, өмір 5 күн жалған, дейді, сол жүрегімізді, нандай бір түкке тұрмайтын нәрсеге бұлғамауымыз керек. Сонда біздің жүрегіміз таза, тілімізден әдемі сөз шығады. Өйткені біздің екі жақты екі періште жақсы жаман амалымыз жазып тұрады. Даже кейде бір нетсен, кетші деген сөздің өзі, біздің жаман жағымызға жазылып кетеді екен. Сол жағымызға жазылып кетеді. Сонда екі періште айтады екен, бұл жақсы сөз десе, жоқ, ол жақсы емес дейді. Екінші періште ол жаман сөз емес дейді. Сөйтсе үшінші періште жібереді екен Алла Тағала. Сонда айтады екен, келіп, сол жаққа жаз дейді. Кетші деген сөзді. Міне, басқа сөзді қойғанда. Сол үшін аузымыздан шыққан сөзімізге әрқашан біз есеп беріп жүруіміз керек та. Бұл дүниеде есеп бар, амал бар, есеп жоқ дейді ғой. Ол дүниеде есеп бар, амал жоқ дейді. Сол үшін бір-бірімізге кешіріммен қарайық. Рас, ол сөзді кейде осы тұрмыстағы жай ғана бір сөз ретінде пайдаланып, бір іштен бір шыққан, расымен оның бір кеткенін қалап тұрған, бір жүректен шыққан сөз болмауы мүмкін, бірақ жаңа өзіңіз айтқандай, қыстырма сөз ретінде, тұрмыстағы әдетке айналған, жай ғана бір сөз ретінде көп жағдайда өстіп қалып жатамыз. Алайда енді бәріміз білетін бір хадис, 10 күнәнің 9-ы тілден деп, сол себепті қандай жағдай болмасын, біз жақсы сөйлеуге, жақсы сөздер айтуға, бір-бірімізге жақсы пейіл танытуға тырысайық. Енді мына жаңадан бері кешірім туралы айтып отырмыз, Рамазанды айттық. Осы бір хадис есіме оралып отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жаңағы Рамазанға дейін 6 ай дайындаламын, Рамазаннан кейін 6 ай өкінемін дейді. Бір осыны бір айтып бере аласыз ба? Бұның негізгі астары қандай? Мұнда негіз не айтқысы келді екен? Мысалға, яғни бұл енді Рамазанда асқа күту ғой, түсінгенім, иә? Одан кейін Рамазаннан кейін мысалға біз енді көп жағдайда ойлап жатамыз ғой, мына нәрсені істеп үлгермедім, мына нәрсені айтып үлгермедім деп. Жаңа мысалға бір жыл бойы қадір түнін күтеміз де, сосын жаңағы дұға тілейтін кезімізде тіпті кейде дұғамыз таусылып қалған сияқты болады, немесе ұйықтап қаламыз, не деген сияқты, сосын өкінеміз, біз неге мына нәрсені сұрамадым деп. Иә, неге біз мына нәрсені деп, яғни бұл дайындықтың болмағандығынан, иә? Яғни сол өкініш те содан кейін сол дайындықтың болмағаннан шығар деп ойлаймын. Сол себепті біз айтқа да болсын, Рамазанға да болсын, осындай барлық ұлық нәрселерге бізге өмірімізге пайда әкелетін, иә, біз үшін ертеңгі күні алдағы күнімізде бір пайдалы дүние болатын нәрселерге алдын ала дайындалсақ. Мысалы сыйлықты да алу үшін біз бірден не істемейміз, алдын ала дайындаламыз ғой, оған ұнайтын нәрсе алуға тырысамыз, сосын қуантайықшы дейміз, тіпті ол күтпеген нәрсе сыйлауға тырысамыз деген сияқты. Солай біз жасап жатамыз, иә. Енді міне айт мерекесін де бүгін ұлықтап отырмыз, өздеріңізбен бірге сырласайық бағдарламасында қонағымызбен арнайы тіпті сыйлығымызды да сыйлап, бір бірімізбен жақсы ақпараттарымызбен бөлісіп, сіздерге де дұрыс деректер айтуға тырысып жатқан жайымыз бар. Сол себепті енді айт мерекесін әрі қарай да тамамдайық, бағдарламаны дайықтауына бір көп те уақытымыз қалған жоқ. Сол себепті осы айттың жөнін тағы да бір айта өтіп қорытындылай берсек деп ойлаймын. Баршамызға енді сыйлық сыйлап жатсыздар, Алла разы болсын. Бір-бірімізге сыйлықты сыйлап, жаңа айтып отырмын ғой, көптеген ғибрат нәрсе.
Алладан келетін сыйлар тоқтамасын ең басы өткені. Біздің беретін сыйлығымыз ол белгілі бір ақшаға тіреліп қалады, я, ақшамен өлшенеді, бағаланады. Яғни біздің сыйлықтарымыз ол шектеуліді. Ең басы Алладан келетін әрбірімізге, біз мысал біруге сыйлық береміз, оның ниеті мен одан да сыйлық алайын емес, мен Алла үшін жасайын. Я Алла үшін жасайын, болды, осы жерден тоқтату керек та. Алла тағаларға рахмет, не бере, жәннат бере ма, үй бере ма, маған ол маңызды емес. Мен просто Алла тағаланы жақсы көргендіктен мен Алла үшін жасаймын. Алла тағала сол ниетіне байланысты оған миына да сыймайтын, иншалла жәннатта да, ақыретте де тосыннан сый береді иншалла. Шапандар деген сияқты. Дәл сол сияқты да сыйлықтар енді жүріп жатады. Әйтеуір бір құрғол жүрместің амалы ғой енді. Бәлкім расында бір жоқшылықтан немесе расымен бір болмай жатқандықтан да бір нәрсені берудің амалы болып жатса, енді әркімнің пейіліне қарай ғой, дегенмен бір-бірімізге шынайы түрде сыйлықты дұрыс жасауға тырысайық, иә. Екінші ханым, сіз енді сыйлық деп жатырмыз ғой. Сыйлықты өзің жақсы көрген нәрсені сыйлау. Өзіңіз, ага. Өзіңіз не жақсы көресіз, соны біреуге сыйлау. Өйткені, мынау болады деген нәрсе. Оған болады деген. Жоқ, ол болмайды. Ол дұрыс емес. Ол жаңағы садақаны да, қандай нәрсе болса да, өзіңе ұнайтын. Мысалы, құрбан шалған кезде де бізге сондай несі жоқ, жаңағы бар мүшесі сау, жаңағы несі сондай сойыңдар дейді ғой. Ертең өздеріңе сыйлық бірде ол көлік болады деп. Сол сияқты сыйлықты да өзіміз жақсы көріп, өзімізге ұнайтын нәрсені сыйлап үйренуіміз керек. Мен көп жерде де кездестіремін сондай. Мынау үй осыны бере салайықшы болады дегенде мен тоқтау қыламын негізі. Жоқ, бұл болмайды. Өйткені ол шынайы ниеттен болу керек, Алла разылығы үшін болу керек та. Енді мен айтарым, енді Алланың қалауымен 30 күн оразамызды тамамдап, міне ораза айт мерекесіне де келдік. Ораза айт мерекесінде бір-бірімізді кешіріп, бір-бірімізге мейірімділік, бір-бірімізге сүйіспеншілік, жаңағы керемет, жаңағы өзімізге ұнайтын сыйлық сыйлап, жаңағы немерелерімізбен сондай бір айтшылап, сондай күнді нәсіп етсін. Мінекей енді жаңағындай қорытындылаймын деп жатқанға айтып жатырмын. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ең бастысы. Аллаға разы болатын амалымыз көп болсын. Алла тағала ұрпағымызды салихалы, ізгі перзенттерден қылып, ертең жәннатта қауышуды нәсіп етсін. Осы рамазаннан рамазанға, ораза айттан ораза айтқа аман есен жетуімізді Алла нәсіп етсін. Алла баршамыздан разы болсын. Әмин, әмин, айтқандарыңыз келсін. Көп-көп рахмет. Расымен де айт, яғни айттық беру, сыйлық жасау, сонымен қатар осы бүгін айт мерекесінде бір-біріміздің есігімізді қағып, тіпті есігіміз ашық тұрсыншы, қақпайықшы, иә, бірден кіріп келейік. Енді қалалық жерлерде ғой енді көбіне ол есік қағатын, бірақ ауылды жерде мен де есімде бала күнімізде көбіне сол есікті ашып қойыңдар деп айтып жататын анамыз. Есікті ашып қойыңдар, келген кісіге міндетті түрде шайларын қайнап тұрсын деп, сонда ана газды өшірмеуге тырысатынбыз, асын жай қойып қойып, және дастархан жиналмайды, өйткені дастархан міндетті түрде жайлы тұрады, барлығы қолдан пісірілген үйде, иә, міндетті түрде тәтті бауырсағымыз, ыстық бауырсағымыз деген сияқты солар жайылып тұрып, көршілер әсіресе бірінші бастайды бір үйден, сосын бір екіншісіне, екіншісінен үшісіне деген сияқты, жаңа 10 көрші бір-бірін аралап шығады, немесе көше басына қарай барып қайтады деген сияқты. Сосын ата-анамыз біз кеттік деп, сосын кезегімізді күтіп отыратынбыз. Сол жаңа ата-анамыз қайтып келген, өйткені үйде біреу болу керек қой. Сосын олар келген кезде сіздер енді отырасыздар ма, біз барып келейік деп, жаңа да құрбыларымыздың үйіне асығып деген сияқты. Осы нәрсені қайта жандандыру өз қолымызда тұрған дүние. Яғни біз
Мысалға, мен оны қайдан білем, я, өйткені атанам солай жасағандықтан, мен сол нәрсен білем. Және мен де алдағы уақытта өз балаларыма осы нәрсен үйретсек, біз осылайша насихаттауды үйден, өзіміздің отбасымыздан бастай аламыз. Я, ең бастысы бұл жерде шынайы ниет, және осы айт мерекесін ұлықтау жолындағы біздің қалауымыз, яғни біздің сол нәрсені шынымен де өзіміз қалап орындасақ, ол міндетті түрде ойлаған ісіміз жүзеге асады деп ойлаймын. Сол себепті осындай айт мерекесінде уақыттарыңызды бөліп, бізге де келіп, өз ақпараттарыңызбен бөлісіп жатырсыздар, бізге де айттап келіп жатырсыздар дейінде, енді былай айтқанда расымен солай болып тұр ғой. Көп-көп рахмет сіздерге, әрдайым жұмыстарыңызға Алла берекесін берсін, отбасыларыңызда да сіздерде де жақсылық болсын, осы айт мерекесінен келесі айт мерекесіне, келесі енді біздің құрбандық шалатын мерекеміз енді осы оразадан кейін қанша күннен кейін еді? Соғанда аман-есен жете берейік. Алла сіздерден де біздерден де қабыл етсін. Көп-көп рахмет сіздерге. Айт мерекесі тағы да құтты болсын. Жақсы күнде, жақсы әдемі көңіл күйде бір-бірімізбен қауышуды жазсын дегім келеді. Сіздерде аналарымыз аман болсын. Аналар барда ешқашан біз қартаймаймыз. Енді құрметті көрермендер, сіздерде де айт мерекесі құтты болсын. Осы біздің бағдарламамыз тәмамдалғаннан кейін бірден айттауға кірісіңіздер дейді. Маған осындай әдемі киімді ұсынған Инмод Алматы дүкендер желісіне алғысымызды айтамыз. Және сіздермен бірге болған мен Маржан Садуақасова. Амандықта, саулықта, жүздескенше сау болыңыздар.